Сәлем баршаңызға, лаваштан өте дәмді таңғы ас жасайтын боламыз. Біздің ең сүйікті таңғы асымыз. Мені арнама тіркелуді ұмытпаңыздар, менімен бірге болыңыздар. Қажетті заттар колбасаны және де помидорды ұсақтап көбіктап турайтын боламыз. Бұл таңғы ас өте тез дайындалады және де өте дәмді болып шығады. Помидорды да осылай турап аламыз. Одан кейін сырды үккіштен өткіземіз. Тұз қосып, майонезбен араластырамыз. Біздің салмамыз дайын болды. Енді келесі лавашты 2-3 данасын осылай видеодағыдай етіп қиып аламыз, яғни әрқайсысын 4 бөлікке бөлеміз. Содан соң салманы салып, конвертиктерге ораймыз. Сонда бізде осындай конвертик, яғни 3 бұрыш шығу қажет. Енді сыртына кляр дайындаймыз, яғни жұмыртқаны және де тұз қосып араластырамыз. Конвертиктердің екі жағынан осылай малып шығып, табаға аз ғана май құйып, екі жағынан әрқайсы конвертикті қуырып аламыз. Осымен біздің таңғы асымыз дайын болды. Жасап көріңіздер. Егер де ұнап жатса, лайк басып, пікір қалдыруды ұмытпаңыздар. Сіздермен бірге болған мархабат.